Аллах тағала иман келтіргендерді бекем сөзбен, бекем сөз деген сөз жаңағы періштелердің, қабірдегі періштелердің қоятын сұрақтарына нақты жауап. Сол нақты жауап берумен бекемдейді дейді. Қараңыздаршы. Фил хаяти дуния уа фил ахира. Өмір, тіршілік, дүние тіршілігінде де және ақыретте де. Осы аят түскен кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан екен: Назалат фи азабил қабр. Бұл аят қабір азабының бар екендігіне қатысты түскен дейді. Тек мүминге дейді. Фаиза фаюқалу лаху, мүминге айтылады дейді. Мән роббука, Раббың кім деп. Сол кезде ол жауап береді: Робби Аллах, Раббым менің Аллах. Уа набийю Мухаммад, пайғамбарым менің Мұхаммед. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан. Осы аят осыны айтып тұр дейді. Қараңыздар. Бекемдейді деген мәселені. Көрдіңіз ғой. Осындай әдемі бір сәттер бар. Жаңағы қабірге кіргізілген кезде де жаңағы екі періште келеді да, ол сұрайды. Оған бәрібір мүмин ба, мүмин емес па, ол өзінің сұрағын қояды. Сол кезде Аллах тағала бекемдейді мүминді. Сөйтіп ол нақты жауап бере алады. Иннал мәйита ясиру илал қабри. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, мәйіт марқұм қайтыс болғаннан кейін жаңағы қабіріне қойылады ғой дейді. Сол қабіріне қойылып біз кеткеннен кейін фаюджласу ражулус салих, салиқалы адам отырғызылады дейді. Міне, отырғызылады. Фи қабрихи, қабірінде. Ғайра фазиғин уәлә махшуфин. Ол еш қорықпайды және еш үрейленбейді дейді. Алла тағала бекемдеп тұр. Әйтпесе ана екі періштеден ол қорықпау мүмкін емес ол. Сұрақ қоймай жатып екеуінің түрінен қорықпау мүмкін емес. Алла тағала бекемдейді де, сөйтіп олар сұрайды. Фима кунта, бірінші сұрақтары. Сен қай жолда болдың? Неде болдың сен? Қай халде болдың сен? Фаяқулу кунту фил ислами. Мен исламда болғам дейді. Уа ма хазар ражул? Анау әлгі кісі кім? Ол сол сұрақты қойған кезде ол біліп жатыр не туралы сұрап жатқанын. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам туралы. Фаяқулу Мухаммад. Ол Мұхаммед қой. Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам. Алланың елшісі ғой ол. Жаана. Ол бізге келген. Бил байинати мин индилlah. Алла тағаланың құзырынан айқын дәлелдермен келген еді. Фасаддақнаху. Біз оны мойындадық. Сол кезде жаңа періштелер: Хал раайталлах, сен Алланы көрдің бе дейді. Фаяқулу ма янбағи ли ахадин ан яраллах. Бұл дүниеде ешкім Алла тағаланы көре алмайды ғой деген. Сосын мына бір жағдайға қараңыздар. Алланың рахымы, құрметті жамағат. Алланың рахымы. Жаңағы фаюфражу лаху фуржа. Сол қабірде болған кезінде фаюфражу лаху фуржа иля қибалин нар дейді. Қараңыз. Сөйтіп оған бір саңылау ашылады. Жаһаннамға қарай барады екен жаңа саңылау. Көрдіңіз ғой. Жаһаннамға қарай бір саңылауды ашып жібереді дейді Алла тағала. Уай дейді. Көреді ананы кәдімгідей. Сонда көрген кезде фаянзуру илейха, жаһаннамға қарайды дейді жаңағы мүмин. Яхтиму ба'дука ба'дан. Бір-бірімен арпаласып жатқан жаһаннам дейді. Қараңыздар. Сумма юқалу. Сосын айтылады дейді оған. Унзур иля ма вақакаллах. Қарашы енді, Раббың сені қай жаққа қарай құтқарып жіберді деп. Сумма юфражу лаху фуржа. Екінші саңылауды ашып жібереді дейді. Иля қибалил жанна. Жәннатқа қарай. Жәннатты көрсетеді. Саңылау жаңағы. Мына жаққа кішкентай болғанмен мынаның бәрі үлкейіп кетеді ғой. Сол саңылауды көрсеткен. Жәннатты көргенде фаянзуру иля захратиха ва ма фиха. Оның бүкіл сәніне, оның ішіндегі нәрселерге көз кетіп бара жатыр. Сол кезде жаңа періштелер айтады екен. Фаюқалу лаху хаза мақадука. Мынау сенің орның мәңгі. Қараңыз. Мынау сенің мәңгі орның дейді. Сосын мына сөзді айтады. Уа юқалу лаху алал яқини кунта. Аллаға деген, пайғамбарға деген, Құранға деген, ақыретке деген нық сенімде өмір сүрдің сен. Уа мутта алейхи, осы сеніммен өлдің. Уа алейхи тубасу иншааллаху тағала, Алла қаласа, осы сеніммен қайта тірілесің сен. Фаюжлесу ражулу су, сосын жаман адамда, жаман жолдағы адамда келеді дейді. Оны отырғызады. Фи қабрихи фазиған машуфа, үрейленген, қорыққан, жоғалған, сана жоғалған, көз жоғалған, түгел нәрсе жоғалып тұр. Фима кунта, қай халде болдың сен? Ла адри, мен білмеймін қай жерде болғанымды, қай жолда болғанымды. Фаюқалу лаху ма хаза ар-ражул, ал анау кісі кім еді? Фаяқулу самиату анху, тек естігенім болмаса, адамдар ол жайында былай-былай деп айтатын, соны қайталай салған едім. Фаюфражу лаху фуржа, қараңыздаршы, Алла тағаланың ешкімге әділетсіздік жасамайтындығы. Сөйтіп оған бір саңылау ашылады, жәннатқа қарай дейді. Соны көрген кезде жәннатты тамашалайды. Сосын бірден жаңағы саңылауды жауып жібереді да, унзур иля ма сарафаллаху анка, қара, Алла тағала бұны сенен алып қай жаққа қарай жіберетіндігіне дейді. Сөйтіп екінші саңылауды ашып жіберген кезде янзуру иля нар, тозақты көреді дейді саңылаудан. Яхтиму ба'духа ба'дан, бір-бірін жеп атқан тозақ. Фаюқалу лаху, сөйтіп айтылады, хаза мақадука, мынау сенің мәңгі орның, қабірде осыны күтумен боласың. Аля шакки кунта, сен күмәнмен өмір сүрдің, сен адамдар айтқан нәрсемен жүрдің, өзіңде болған жоқ мына Құранмен байланыс. Аналар не дейді, сонымен жүрдің сен. Уаля шакки мутта, күмәнда өлдің сен, өміріңнің бәрі сол күмәнмен кетті. Уа алейхи тубғасу яумал қиямати иншааллаху тағала дейді. Алла қаласа, сен осы күмәнмен тірілесің дейді қиямет күні. Міне, бұның барлығы хақ, құрметті жамағат. Дүниеде қанша өмір сүрейік, қанша нетейік, бірақ Құран біледі не нәрсені сөйлеу керек екендігін бізге. Өйткені біздің бара жатқан жағымыз сол жақ. Міне, неге қабір туралы айтылады, неге өлім сәті туралы айтылады? Себебі Усман радиаллаху анху, кана Усман радиаллаху анху иза вақафа аля қабрин бака дейді. Қараңыздар, хатта ябулла лихиятаху. Усман радиаллаху анху бір қабірдің қасында тұрып қалса дейді, жылап жіберетін дейді. Қабірдің қасында тұрып қалса, жылап жіберетін дейді. Сөйтіп сақалын су қылатын дейді. Фақила лаху, сонда адамдар тарапынан оған айтылды дейді. Тускарул жанна ван нар, фала табки ва табки мин хаза. Сенің қасыңда жәннат туралы айтылады, тозақ туралы айтылады. Сіздің жылағаныңызды көрмеппіз дейді. Бірақ қабірдің қасында неге жылайсыз сіз? Ана мәселелер үлкен сияқты ғой бұдан. Фақала, сонда айтты дейді Усман. Инна Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалам қала, расында Аллах тағаланың елшісі былай деп айтқан дейді. Иннал қабра, расында қабір, әуәлу манзилин мин маназилил ахира. Ақыретке қарай, ақырет баспалдақтарының ең әуелгі баспалдағы дейді бұл. Фа ин нажа минху, кімде кім бұл баспалдақтан құтылса, қараңыздар. Фама ба'даху айсару минху, одан кейінгі баспалдақтар бұдан жеңіл болады дейді. Осы жерде шешіледі екен ғой үкім, қабірде шешіледі екен ғой. Ақыретті күтіп жүру деген нәрсе де емес. Қабір ақырет екен ғой, бітті ғой адамға. Үкім шешіледі екен ғой. Уа ин лам янжу, егер де қабір әуелгі баспалдақтан құтылмаса, фама бағдаху ашадду минху дейді. Одан кейінгі баспалдақтар бұдан да қаттырақ болады дейді. Көрдіңіздер ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға жәннат көрсетілген, тозақ көрсетілген, қабірдің жағдайлары көрсетілген. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: Ма раайту манзаран қат вал қабру афзағу минху. Мен қаншалаған үрейлі көріністерді көрдім дейді. Қаншалаған үрейлі көріністер көрсетілді маған дейді Раббым тарапынан. Бірақ дәл қабір секілді үрейлі затты көрмедім дейді мен. Міне. Сондықтан мәселе, құрметті жамағат, қабірге қалай шығарып салынғандай емес адамдардың.